Ертесіне елбасы Шығыс Қазақстан облысына барды. Өркенді өңір Өскемен мен Семейдегі бірқатар өндірістік және мәдени нысандарды аралады. Кеншілермен, дәрігерлермен, өнер ұжымдарымен, зиялы қауым өкілдерімен кездесті. Өскемендегі ірі өндірістің бірі Казцинк, мырыш, мыс, қорғасыннан бастап, алтын күміске дейін өндіретін Казцинк қуаты жөнінен қазір жиһандағы үздік бестіктің қатарында. Бір жылда 305 мың тонна мырыш, 144 мың тонна қорғасын, 70 мың тонна катодты мыс шығарған. 10 458 адам жұмыс істейді. Ал Семей мемлекеттің үнемі назарында және қамқорлығында болатын қала. Қазақтың даналары мен даралар туған қасиетті мекен, құтты мекен. Мемлекет басшысы Семейдегі зиялы қауым өкілдерімен кездесуде осыны меңзеді. Бір Алладан басқаның бәрі өзгермек деп, ұрпаққа ұлағат болар ұлы ақынның өлеңін жатқа оқыт президент. Елбасының жұмыс сапарын рет-ретімен Еркін Таңатқанұлы баяндап берсін. Өр Алтайдың асқақты Асқар Алтайдың бауырында жатқан Шығыс облыста кен көп. Казцинк сол бағалы кендерді игеріп, ұқсатып шетке сәтті сатып отырған ірі серіктестік. Құрамына бірнеше зауыт кіреді. Қорғасын, қорғасын енді Қазақстанның 10 км аумағында регистрацияланды. Казцинктің металдары бағалы, сұраныста жоғары. Мысалы, қорғасын тозаңынан инди, таллий секілді сирек металдар іріктеледі. Олар радиотехника, ғарыш технологиясына тіпті әйнек өндірісіне де жаратылады. Шығарылып жатқан өнімдерге сирек металдарға сұраныс бар. Олардың көбі Қытайға сатылады, Америкаға, өзіміздің Қазақстанда Талдықорғанда аккумулятор заводына. Президент Нұрсұлтан Назарбаев зауыттың мыс қорыту цехын аралады. Қарапайым жұмыскерлердің қал жағдайын білді. Тұрмыс тірлігін сұрады. Ерулігі қарулы дейді қазақ. Бүгінгі металлургтер бұрынғы металлургке кәдесі ұсынды естелік үшін. Өскемендегі 7000 металлург президент Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесті. Оған Павлодар мен Қарағанды кеншілерін қосыңыз. Кеншілердің тынымсыз еңбегі елдің экономикасын алға бастап отыр. Қымбатты шығыс қазақстандықтар, мен әрі келген сайын аймақтың тың табыстарына куә боламын, сіздердің еңбектердің табыстарына. 5 жылда өңірдегі өндірістік қуат 1,5 есеге өсті. Былтыр 1 триллионнан артық теңгенің өнімі өндірілді. Оның 83% өңдейтін өнеркәсіптікке тиісті. Еліміздегі инновациялық өнімдердің 1/5 дәл осы жерде өндіреді. Баршаңызды табысты еңбектеріңіз үшін алғысымды білдіремін. Казцинк жаңа технологияларды енгізіп, экологияға зиянды мейлінше азайтқан өндіріс. Табиғатты ластамау негізгі талап етті, деді президент. Оған да қол жетті. Тағы бір міндет жас мамандарды тәрбиелеп шыңдау. Мен ауылда туып өсіп, осы жерде білім алып, 2010 жылдан бері металлург болып жұмыс істеймін. Құдайға шүкір отбасым бар. 2 ұлым өсіп келеді. Мен оларға біздің президент металлург болған деп мақтанамын. Металлург болу үшін жақсы білім алып, ерінбей еңбек ету керек деп айтып отырамын. Теміртаудағы комбинат пен Павлодардың алюминий зауыты кенші металлургтері де осы шараға телекөпір арқылы тікелей қосылды. Елдегі бейбітшілік алаңсыз жұмыс істеп, күдіксіз күн көруге мүмкіндік беріп отыр, дейді кеншілер. Я работаю шахтером более 30 лет. На моих глазах предприятие развивается, совершенствуется производство, развивается Карагандинская область, процветают все регионы нашей необъятной страны. Все это стало возможным благодаря вашей неустанной заботе о судьбе страны, о нуждах простых казахстанцев. Действительно, именно в Караганде, а именно в Темиртау, я так же, как вот металлурги здесь стоящие, надел робу и ходил в них 9 лет. И оттуда формировался как человек. Поэтому от всей души приветствую шахтеров Караганды, людей героической профессии, приветствую металлургов Темиртау, флагман черной металлургии нашей страны, жезказганцев, где начал строить медиплавильный, начал работать завод. И чтобы создать условия для труда в области, проведена самая протяженная железная дорога Жезказган-Бейнеу. Возникли десятки, тысячи предприятий вдоль этой дороги, сотни людей получили работу. Я слежу за работой карагандинцев, состоянием положения дел на шахтах, металлургических заводах и других объектах. Благодаря вашей поддержке мы запустили казахстанский электролизный завод.
Теперь выпускаем лучший в мире алюминий. Мы, алюминщики, мечтаем построить еще один такой же электролизный завод. Наши мечты осуществятся только с вами. Павлодар – это тоже мощнейший регион нашей страны. И Кибастузский уголь. Электростанции производят 40% электроэнергии Казахстана, за счет чего работает вся индустрия, вся промышленность. Алюминиевый завод особо надо отметить. Да, я лично следил за тем, чтобы не только глинозем, но и металлический алюминий производился в Казахстане и построен на 250 тысяч тонн завод. Я надеюсь, что в скором времени мы будем свидетелями, что мы еще добавим 400 тысяч тонн металлического алюминия на этом заводе. Өскемен өндірісті өңір, үдемелі индустриялық даму бағдарламасы арқылы былтыр 20 миллиард теңгеге ірі 7 жоба жүзеге асқан хош. Енді өнер, Өскеменде үлкен театр ашылды. Жаңа, көрікті, еңселі ішінде барлығы бар. Болашақта біз бұл жерден жасөспірімдер театрын ашамыз деген жоспарда бар. Оның бір дәлел көріп түстер өздеріңіз. Мені жерде театрда тіпті әртістерге жағдай, онымен қоса келген көрерменге де бардық жағдай жасалды. Өйткені бәрі кешкеден жұмыстауға жүретті, балаларын тастайтын жері жоқ. Сондықтан да бізде міне көрермен өзі үлкен кісілерге спектакль көріп отырғанда, ол кісілердің балаларын, біздің жұмысшылар мына жерде жағдай жасалған, бәрін ойнатады, қарайды. Бекзат өнердің еңселі ордасына мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев барды. Бұл театрда облыста қазақ пен орыс труппалары қоңсы отырмақ, жиыны 287 адам. Халқымызға ұлы Абайды, Мұхтар Әуезов, Шәкәрім сияқты ұлыларымызды алып келген өңірде мұндай ғимарат болу керек еді. Сондықтан осының ашылуына келіп тұрғаныма өте қуаныштымын. Қазақ және орыс театрының қатар орналасқанында мұны мен жақсылыққа балаймын. Біз енді ешкімді өзгертісмейтін халықпыз, қазақ халқы болып, ұйытқы болып отырмыз барлығы ұл мен ұлыстардың ішінде. Ең бірінші қазақтың бірлігі, екіншіден көп осындай етніс болған халықтың бірлігі. Оған ешкімнің кінәсі жоқ. Тарих бізді осылай осында бәріп топтастырып алып келді. Сол тыныштықтың бірліктің арқасында еліміз өсіп, жұртымыз көбейіп келе жатыр. Негізі шығыстағы көрермен бұл өнердің ордасын көп күтті. Еңселі театрды салу үшін 3 миллиард теңге жұмсалған. Жарқын күндерге бастай беріңіз. Аманат сізге, ертеңі елдің. Байтақ даламның байлығы асқан. Атыңды жатыр әйгі ғыптастан. Нұраға салған нұрлы жолменен мәңгілік елдің айбын асқан. Өрдегі Өскеменнен сырғып Семейге өттік. Мына фабрикада печеньенің 35 түрі шығады. Былтыр ашылған даму қор арқылы арзан несиемен Еуропаның озық құрал жабдықтары орнатылған. Болашақтары Ресей, Түркмен, Өзбек, Әзербайжан және Қытай. Мемлекет өз тарапынан бизнесті мейлінше қолдап отыр. Бейбіт елдің берекесі қашпас. Я родом из Украины, я работаю здесь по контракту. Давно приехали? Год. Уже почти год. Приехала, потому что знала, что в этой стране спокойно, в этой стране мир. Благодаря вам, во многом. У меня мама сейчас говорит, я слушала твоего президента. То есть она уже меня ассоциирует с тем, что я здесь с вами. Я хотела сказать вам слова благодарности за то, что вы делаете для урегулирования конфликта у меня на Украине. И большая вам, к вам просьба, не останавливайтесь, чтобы... Не останавливайтесь. Чтобы у нас на Украине был мир, так же, как у вас в Казахстане. Не все закончилось, но хотя бы остановились бомбардировки. Война остановилась сейчас. Хоть и хрупкая, но уже давно не стреляют, и не гибнут люди. Надеюсь, разум победит. Поэтому мы, смотря на это, должны ценить то, что у нас есть. Спокойствие, стабильность, взаимоотношения, дружба всех людей, которые живут у нас. Что этнических представителей живут спокойно и работают, содержат семью и развиваются. Передайте привет маме. Я продолжаю над этим работать.
Я думаю, здравый смысл победит. Кондитерлік фабрикада қазір 120 адам жұмыс істейді. Толық қуатына көшкен кезде 320 кісіге жұмыс бермек. Нұрсұлтан Назарбаев Семейде ядролық медицина орталығына барды. Дәрігерлермен кездесті, құралдарды көрді. Мысалы, гамма-камерамен онкологиялық дерттің өте ұсақ ошағын анықтауға мүмкіндік беретін позитронды эмиссионды томография. Бұл құралдар дертті дәл табады және операциясыз емдеуге мүмкіндік береді. Радио йод терапия деген ол мысалы үшін метастазға кеткен алысқа еттерге кеткен обырды қуып барып орында жоятын тәсілдер. Бұрын мысалы үшін ол үлкен операция жасап, немесе сәулелі кем болса, мынау жабық түрде және де оның эффектісі өте жоғары. Жаңа құралдарды тиімді пайдалану үшін 87 маман жиһанның үздік клиникаларында оқып келген. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев дәрігердің пейілі мен дерттінің сенімі ұштасқаны маңызды екенін айтты. Науқасты жеңу сонда ғана мүмкін болмақ. Вы врачи. Онкологические заболевания тоже обычные заболевания. Не надо считать, что это страшно на это дело. Людям надо говорить. От вашей уверенности с пациентами все зависит. Человек на эту землю пришел, чтобы жить. Самые лучшие, бесценные – это жизнь человека. И за эту жизнь каждый должен бороться. Если он уверен, что он преодолеет. И таких тысячи примеров, вы это лучше меня знаете. Семей Алаштың құнарлы да құйқалы мекені. Президент Нұрсұлтан Назарбаев Абайдың Семейдегі мемлекеттік тарихи мәдени және әдеби мемориалдық қорық мұражайына барды. Абайдың шығармашылық ортасы, Абайтану, Абай дәуірі секілді залдардың экспозицияларымен танысты. Жас қартаймек, жоқ тумақ, туған өлмек, тағдыр жоқ қайтқан өмір қайта келмек. Басқан із көрген қызық артта қалмақ, бір құдайдан басқаның бәрі өзгермек. Қандай философия? Төрт жол өлімді. 1940 жылы ашылған қорық мұражай дара ойшылдың өмірі мен шығармашылығын, заманын, қоғамын кешенді түсіндіретін бірден бір орталық. 20356 жәдігер бар екен. Семейдегі зиялы қауым өкілдері мемлекет басшысына елдегі іргелі істер үшін ризалық білдірді. Президент дәл осы Абай қорық мұражайында шығыс облысқа жасаған сапарын қорытындылады. Семей деген ұлы Абайдың, Шәкәрімнің, Мұхтар Әуезовтің туған қызмет істеген жерлері қазақ үшін қасиетті жер. Сондан әдейі Абайдың музейіне келіп, оғысының өмірімен тағы да бір танысып, тағы да бір осыған жаңағы қолдың үшін тигізіп, ойлап, айтқан сөздерін берген бізге насихаттарын тағы да бір қатынасы ол деген өте үлкен ғанибет. Сондықтан Абайдың музейінде тұрғанда зиялы қауымға, Семей халқына айтатыным, мемлекет еш уақытта Семейді ұмытқан емес, ұмытпайды да. Бұл жерде біз жылу мәселелерінің барлығын шештік, жол мәселелерін шештік. Қазақстандағы Ертістен арғарай өтетін ең үлкен көпір салынды, мектептер салынды, зияткерлік мектептерді салынды батыр, университеттер жұмыстып жатыр. Сондықтан барлық жағынан келгенде, барлық еліміз сияқты Семейде өркендеп өсіп келе жатқан ел болып саналады. Өскеменнің өзінде жаңа металлургтармен кездескенімізді көрдіңіздер, мәдени орталық жаңа театр ашылғанын көрдіңіздер, халықтың көңіл күйі жақсы екенін көріп, мен де үлкен қуанышпенен оларменен қауыштым. Сондықтан айтатын сөз, өңірлерді қанша аралап жүрсек те Қазақстанның барлық жерінде мынау қазіргі нұрлы жол бағдарламасын, еліміздің 2050 жылға дейінгі барлық бағдарламасын, 30 өскендеген өскен елдің арасына ену бағдарламасын түбіне келгенде мәңгілік ел құрамыз деген біздің идеямызды халық қолдайды, халық тыныштықты қолдайды, бірлікті қолдайды, еліміздің ішіндегі бір бірімен түсіністікті қолдайды. Сондықтан үлкен ризашылықпенен біз осының барлығын көріп бара жатырмыз. Рахмет, мынау шығыс Қазақстан өңіріндегі барлық тұрғындарға шын жүрегімнен жақсылық береке бірлік тілеймін. Еркін Таңатқанұлы, Айқын Дәлел, Апта Кезі.